қаласы, Маңғыстау облысының Ақтау қалалық соты құрамында төрағалық етуші судья Хасенова, сот отырысының хатшысы Сахиева, мемлекеттік айыптаушы Ақтау қалалық прокуратурасының бөлім прокуроры Базарбаев, жәбірленуші Хусаинов, Келмеденов, Қазиева, жәбірленушінің өкілі Келмеденов, сотталушы Нұрсейітова, қорғаушы адвокат Келебаевтың қатысуларымен ашық сот отырысында қысқартылған тәртіпте қылмыстық істі қарады. Ол бойынша Нұрсейітова Жанат Шынжырбаевна, 31 мамыр 1976 жылы Жамбыл облысында туған, Қазақстан Республикасының азаматы, бұрын сотталмаған, білімі орта, жұмыста жоқ, тұрмыста, мекен жайы Ақтау қаласы, 7 шағын ауданы, 14 үй, 50 пәтер, Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 304 бабының үшінші бөлігінде көзделген қылмыстық құқық бұзушылықты жасағаны үшін айыппен сотқа берілді. Қазақстан Республикасының Қылмыстық процестік кодексінің 382, 387, 390, 392, 393, 395, 398, 401, 402, 404 баптарын басшылыққа алып, сот үкім етті. Нұрсейітова Жанат Шынжырбаевна Қылмыстық кодексінің 304 бабы үшінші бөлігімен кінәлі деп танылып, оған осы бап бойынша 5 жыл мерзімге бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалсын. Нұрсейітова жазасын Қылмыстық кодексінің 46 бабы бесінші бөлігі бірінші тармағында сәйкес қылмыстық атқару жүйесінің қауіпсіздігі барынша төмен мекемелерінде өтеу белгіленсін. Нұрсейітоваға қатысты бұлтартпау шарасы ретінде қолданылған үй қамақ бұзылсын, сот залынан қамауға алынсын. Жаза өтеу мерзімі үкім жарияланған күннен, яғни 18 қаңтар 2024 жылдан бастап есептелсін. Қылмыстық кодекстің 62 бабы төртінші бөлігіне сай үй қамақ ұстау уақыты 17 қараша 2023 жылдан бастап үкім заңды күшіне енгенге дейін мерзімі өтеу жаза мерзіміне есептеп қосылсын. Сотталған Нұрсейітова Жанат Шынжырбаевадан жәбірленушілердің өтемақы қорының пайдасына 51 750 теңге өндірілсін. Сотталған Нұрсейітова Жанат Шынжырбаевадан процестік шығын мемлекет пайдасына 1 839 565 теңге 8 тиын өндірілсін. Заттай дәлелдемелер: 3 дана DVD диск электрондық қылмыстық іспен сақталып, 23 қазан 2023 жылы Ақтау қаласының полиция басқармасының тергеу бөлімінің тергеушісінің қаулысына сәйкес Ақтау қаласы, 7 шағын ауданы, 14 үй, 55 пәтер ішінен алынған заттар жойылсын. Үкімге жарияланған күннен бастап 15 тәулік ішінде қамаудағы сотталғанға үкім көшірмесі табыс етілген күннен бастап нақ сондай мерзімде Ақтау қалалық соты арқылы Маңғыстау облыстық сотының қылмыстық істер жөніндегі сот алқасына апелляциялық шағым беруге және прокурордың өтінішін түзеттіруге құқылы. Төрағалық етуші судья Хасенова. Шайбыз. Қалай? Жүреміз.